Мен ауру емеспін. Прокурор Нүкенова мен Бишімбаевтың жеке әңгімесін оқып шықты. Прокурор Айжан Аймағанова сот отырысында Нүкенова мен Бишімбаевтың жеке әңгімесін оқып шықты. Хаттардан Бишімбаев геолокацияға бола шуланған көруге болады. Мен сені көрмейтін болсам, несіне геолокацияңды қосасың? Мен сені көрмей тұрмын, дейді Бишімбаев. Менде мың жылдан бері солай тұр. Үйдің бұл жағында Wi-Fi ұстамайды, деп жазған Салтанат. Сонымен қатар, сотта Бишімбаев Салтанатқа түнгі 2:30 мен 3 аралығында бірнеше рет хабарласқан айтылды. Алайда Салтанат тұтқаны көтермеген. Бишімбаев түнгі уақытта хабарласуын уақыт алшақтығы деп түсіндірген. Оның сөзінше, Салтанат елде болған, ал Бишімбаев Түркияда болған. Мемлекеттік айыптаушы Салтанаттың телефонында сақтап қойған жеке жазбаларын да оқыды. Қуандық, мен Павлодарға кетіп бара жатырмын. Енді келмеймін. Бұл күндері мен арамызда сезім жоғына көзім жетті. Ештеңені сақтап қалғым келмейді. Сен тіпті көзіме шөп салғаның үшін кешірім сұрағанда жоқсың. Оның үшін ештеңе істегің де келмеді. Бәріне мен кінәлап, психотерапевтке бар деп қоймайсың. Соқырлығың сонша, оныңды көтер алар емеспін. Кешір мені. Ұмыт, босат. Бәрін шештім. Ата-ана мен болам. Олар маған қарайды, деп жазған Салтанат телефонда сақтап қойған жазбасында. Сондай-ақ, Салтанат мұндай қарым-қатынастан шаршағанын жазған. Сәлем жаным, осының бәріне жүрегім ауырады. Мен сенің осыған дейін істеген әрекеттеріңді бағалаймын, бірақ мен мұндай қарым-қатынастан шаршадым. Бұл өмір емес. Мен сенің ойыншығың да, балаң да емеспін. Мен ауру емеспін. Сондықтан маған 24/7 не істеу керектігін үйретудің қажеті жоқ. Менің өз ісім бар. Махаббат пен некені сақтау үшін өзара сыйластық керек. Біз бір-бірімізге тірек болуымыз қажет. Жау емеспіз. Жарместер сынды жауласпағанымыз жөн. Екеуміз арақатынасымызды көп талқылағанымызбен, мен бұдан шаршадым. Саған ұрыс-керісті ауыр қабылдаймын, деп айтқан едім. Соның кесірінен жүйкем сыр берді. Енді өз-өзімен жұмыс істеп, сен үшін өзгеруге тырысамын. Саған ұнау үшін бәрін істеймін, деген Салтанат. Құрметті көрермендер, Бишімбаевқа заң аясында қандай жаза қолдану керек, деп ойлайсыздар? Пікірлеріңізді күтемін.